Алматы орталық мечетінің Азан.kz сайты ұсынады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах, Алла субханаху ва тағаланың қалауымен имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмахуллахтың Ихья Улумуддин кітабы бойынша нәпсін тәрбиелеу тақырыбындағы дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен мұсылман адамның бауырларының алдындағы, жалпы мұсылмандардың алдындағы және сондай-ақ соңғы дәрісімізде көршінің алдындағы ақысын үйрендік. Келесі имам Ғазали рахмахуллах қарастырған мәселе бұл хукукул ақариби ар-рахим, яғни жақын туысқандардың ақысы. Жақын туысқандардың ақысы болғанда бұл жерде имам Ғазали рахмахуллах жалпы соның сауабы жайында айтып кеткен, жеке мәселелерді кеңінен қарастырмаған. Енді жалпы дініміз бұған қатысты не дейді, иншалла соны қарап үйренсек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадис шарифінде «Мән сарраху айюнса алаху фи афарихи», бір риуаяттарда «фи аджалихи, ва юасса алейхи фи ризқихи фальясил рахима». Кімде-кім, немесе кімде қайсы бір адамды оның өмірінің ұзақ болғандығы және рызқының кең болғандығы қуантса, егер сол нәрсені қалайтын болса, фальясил рахима, онда туысқандарымен қарым-қатынасын үзбесін, туысқандарымен қарым-қатынасын жалғасын дейді. Бұл хадисті имам Бухари, имам Муслимдер жеткізген. Және басқа бір хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Яқулуллаху та'ала», Алла тағала айтады: «Ана-р-рахман, ва хадихи-р-рахим, шақақту лаха сман мин исми, фаман васалаха васалту, фаман қата'аха бататту». Алла тағала айтады: «Ана-р-рахман», мен рахманмын дейді. Және араб тілінде қарап отыратын болсақ, туысқандармен қарым-қатынас деген сөз сыйлатур-рахим деп айтылады. Сыйлатур-рахим, сыйла деген бағанағы уасала, ясилу, сыйла, жалғастыру, жалғау, үзбеу дегенді білдірсе, рахим деген сөз, түбіріңіз деп қарайтын болсақ, бағанағы рахман, рахим және осы рахим деген сөз барлығы бір түбірден шығады. Алла тағала айтады: «Ана-р-рахман», мен рахманмын, ва хадихи-р-рахим, және мынау туысқандық қарым-қатынас дейді. Шақақту лаха сман мин исми, яғни осы туысқандық қарым-қатынасқа атауды мен өзімнің есімімнен алып бердім дейді. Сыйлатур рахим деген, бағана рахим деген сөз, яғни Алланың рахман деген есімімен түбірлес. Мен осы туысқандық қарым-қатынасқа өзімнің есімімнен сол бір түбірден алып атау бердім дейді. Фаман васалаха васалту, енді кім оны жалғайтын болса, мен онымен қарым-қатынасымды, байланысымды жалғаймын. «Ваман қата'аха», кім оны үзсе, бататту, мен де онымен байланысымды үзіп тастаймын дейді. Яғни сіз қаншалықты намаз оқыңыз, ораза тұтыңыз, садақа беріңіз, бірақ ағайын туысқандарыңызбен қарым-қатынасыңыз дұрыс болмаса, бір болмашы дүние үшін олардан бет бұрып араласпай кететін болсаңыз, өкінішке орай сондай ағайын туысқандар бар, жылдап бір-бірін көрмеген, бірін-біріне зиярат етіп бармайды, тек қана өлгенде бармаса, басқа уақытта жай күндері бір-бірімен араласпайды. Алла тағала айтып жатыр: кімде-кім ағайындық, туысқандық қарым-қатынасты жалғаса, мен онымен қатынасымды, байланысымды жалғаймын, яғни үзбеймін. Ал кім үзіп тастаса, мен онымен байланысымды үзіп тастаймын дейді. Хадисті имам Бухари және Муслимдер жеткізген. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір күні «Айюн наси афдал», адамдардың қайсысы абзал деген сұрақ қойылды. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам «Атқахум лиллах», Алладан көбірек қорыққан, тақуалық еткен деді. «Ва аусалухум ли рахимих», және туысқандарымен жақсырақ қарым-қатынаста болған, көбірек қарым-қатынаста болған адам деді. «Ва амурухум бил ма'руфи ва анхахум анил мункар», және көбірек жақсылыққа бұйырып, және көбірек жамандықтан тыйғандар деді. Хадисті имам Ахмад, имам Табаранилер жеткізген. Абу Зар радиаллаху анху айтады, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабасы: «Аусани халили алейхиссалам бисилатир рахим ва ин адбарат».
маған сүйіктім, яғни пайғамбарым мына нәрсені өсиет етті деді. Бисилатир рахим уин адбарат. Менімен туысқандық қарым-қатынасын үзіп қойса да, бет бұрып кетсе де, туысқанмен қарым-қатынасты үзбеуді деді. Яғни ол сізге телефон шалмай-ақ қойсын, ол сізге келмей-ақ қойсын, бірақ сіз оған барып тұруыңыз керек. Яғни ол сіздің алдыңыздағы ақыңызды өтемеуі сізге оның алдындағы міндетіңізді, ақыңызды өтемеуге рұқсат бермейді. Алла тағаланың алдында сіз жауапты болып қала бересіз. Ол маған келмеді, неге мен оған барамын деген әңгіме жүрмейді. Ол араласқысы келмесе араласпасын, бірақ сіз барып тұрыңыз, үйіне барыңыз, жағдайын сұраңыз, звондап жағдайын сұрап тұрыңыз. Үйіне барған кезде қуып жіберіп жатса, үйіне кіргізбей, онда басқа мәселе. Бірақ енді ондай жағдайға дейін бара қоймас. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір күні бір кісі келіп сұрақ қойды. Мен араласамын, жағдайын сұрап тұрамын, бірақ олар араласпайды деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, сен өзіңе бұйырылған нәрсені істе деді. Сен оларға қарсы Алла тағаланың алдында, оларға құжат, былайша айтқанда, қарсы құжат жинап жатсың дегендей мағынадағы сөзді айтты. Өйткені ертең Алла тағаланың алдына барған кезде олар сұралады сол үшін. Саған келді, сенімен қарым-қатынасқа түсті, дінімізде қарым-қатынасын үзіп тастаған туысқаныңмен аралас деп жатыр. Ал енді саған келіп тұрған адаммен не үшін араласпайсың деп Алла субханаху ва тағала ол адамнан сұрайды. Және ащы болса да ақиқатты айтуға бұйырды деді. Бұны Абу Зар радиаллаху анхудан имам Ахмад, имам Ибн Хиббандар жеткізген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы да айтады: "Валайса ал-василу бил-мукафи, валакин ал-васил аллази иза инқатаат рахимуху васалаха." Хадисті имам Бухари рахимахуллах жеткізген. Шынайы, жалпы сізбен араласып жүрген адаммен, туысқаныңызбен осылай араласып жатқан адам, бұл туысқандық қарым-қатынасты жалғап, туысқандардың арасындағы міндетін орындап жатқан адам емес дейді. Бұл жерде сіз, былайша айтқанда, яғни ол адамға енді сізбен араласқаннан кейін онымен араласып, сол жақсылығын қайтарып жатырсыз. Біреу сізбен араласады, сіз онымен араласасыз. Біреу сіздің тойыңызға алып келеді, сіз оның тойын алып барасыз. Бұл сіздің міндетіңізді орындауыңыз емес. Міндетті орындау қалай болады? Сізбен араласпай қойған, тойыңызға еш нәрсе алып келмеді, сіз оның тойына алып барасыз. Сіздің бір қуанышыңызға келмеді, сіз оның қуанышына барасыз, қайғысына қатысасыз, қолыңыздан келгенше жәрдемдесесіз. Осылай істесеңіз, сізбен араласпай жүрген адаммен, туысқаныңызбен, міне сол кезде сіз туысқандық қарым-қатынасыңызды жалғаған, үзбеген адам болып есептелесіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам туысқандық қарым-қатынасты жалғауға осындай түсінік, осындай анықтама беріп жатыр. Хадисті имам Бухари рахмахуллах жеткізген. Және Асма бинт Аби Бакр радиаллаху анху айтады: "Қадимат алайя умми." Маған бір күні анам зиярат етіп келді деді. "Фақулту я Расулаллах, инна умми қадимат алайя ва хуа мушрикатун афа асилуха." Маған анам келді, бірақ ол ислам дінін қабылдамаған, мүшрик. Онымен қарым-қатынасымды жалғайын ба, жақсы қарым-қатынаста болайын ба деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ия деді. Қала наам, ия деп жауап берді. Хадис имам Бухари және муслимдер жеткізген. Яғни оның діні онымен жақсы қарым-қатынаста болуға кедергі болмау керек. Жақсы қарым-қатынаста болуға кедергі болмау керек. Құранда Алла субханаху тағала не дейді? Ата-анамен жақсы мәміледе болуға өсиет еттік деді. Ва ин жахадака ала ан тушрика бима лайса лака бихи илмун фала тути'хума. Егер Құдайға серік қосуға, күнә істеуге мәжбүрлеп жатса, бағынба дейді. Сол жерде ғана бағынбайсың. Бірақ солай күнәға шақырып жатқан ата-ананың өзімен Алла тағала жақсы қарым-қатынаста бол деді. Ол намаз оқымайды, ол анандай, ол мынандай деп тастап кетуге, олармен дөрекі мәміле жасауға дініміз ешқандай рұқсат бермейді.
Керісінше сіз олай істеумен дінді жек көрінішті етесіз. Айтатынмын, бұлар намаз оқымай тұрып жақсы еді, ата-анасымен жақсы еді, намаз оқығаннан кейін ата-анасымен қарым-қатынасы бұзылды, қатайып кетті, дөрекі болып кетті деген секілді осындай адамдар сөзді айтады. Керісінше сіз дінге біреулердің кірмеуіне себепші боласыз. Ең жаман нәрсе бұл адамдардың сізді көріп діннен бет бұруы. Дін осындай болатын болса, діннің иелері осындай болатын болса, онда қойшы деген секілді біреу сіздің себебіңізбен хидаятқа келмейтін болса, керісінше ақиқаттан бас тартатын болса, бұның Алланың алдындағы жазасы, жауапкершілігі өте ауыр. Сол үшін де осы нәрседен сақ болуы керек. Тіпті кейбір ғұламалар айтады, егер дейді әкең саған үйге арақ алып келіп отырып, арақ ішпекші болып жатып, стакан алып кел десе, сен оған бағынбайсың дейді. Неге? Өйткені «Уәлә тәауану алал исми уәл удван». Күнәда бір-біріңе көмектеспеңдер дейді. Күнәда бір-біріңе көмектеспеңдер. Сіз стакан әкеп бересіз, ол стаканмен арақ ішеді. Оған бағынуға болмайды дейді. Стакан әкеп бермейсің дейді. Бірақ ішіп болғаннан кейін, мына стаканды апарып қой десе, немесе апарып жуып қой десе, сенің міндетің апарып жуып қою дейді. Неге? Ол жерде сен ешқандай күнәға көмектесіп жатқан жоқсың. Ол өзі ішті. Ал енді соның бағанағы әлгі орнын тазалап қою, жуып қою сенің міндетің бе? Иә, міндетің. Яғни ол нәрседе де тіпті бағыну керек деді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Ас-садақату алал масакини садақаху ала зир-рахими синтан». Міскінге берілген садақа бір садақа дейді. Ал туысқанға берілген садақа екі садақа дейді. Ол бір жағынан туысқандың қарым-қатынасты жалғау, және екінші жағынан садақа болып есептеледі. Яғни екі жақтама Алла тағала оның сауабын иншалла береді. Абу Талха радиаллаху анху Құрандағы «Лән таналул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун». Өздеріңе, жүректеріңе жақын болған, өздерің жақсы көрген нәрсені Алла жолында жұмсамайынша, Алла жолында сарып етпейінше жақсылыққа жете алмайсыңдар деген аят түскен кезде өзіне ұнайтын бақшасы болатын. Сол бақшасын туысқандарына бөліп бергісі келді. Жалпы Алла жолында жұмсағысы келді. «Хуа фи сабилиллах ва лил фуқараи вал масакин». Яғни міскіндер мен кедейлерге Алла жолында деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ваджаба ажрука алаллах». Иншалла Алла тағала сауабыңды береді. «Қассимху фи ақарибик». Туысқандарыңның арасында осы бақшаны бөліп бер деді. Яғни жай ұзақтағы емес, туысқан мұқтаж болған жақындарың шақырып алды, солардың арасында осыны бөліп бер деді. Мысалы, мынау тал саған, мынау тал саған деген секілді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам содан кейін айтты: «Афдалус садақа аля зир-рахимил каших». Садақаның ең абзалы сенімен дұрыс қарым-қатынаста болмай жүрген туысқанға берілген садақа деді. Ол кезде сен Алла разылығы үшін бересің. Мысалы, бір туысқаның бар, жақсы көресің, сенімен жақсы мәміледе, әйтеуір қуанышыңа қуанып, қайғыңа қайғырып тұрады, бір нәрсе болып қалса бірден хабарласады, не көмектеп тұрады, сен оны жақсы көресің. Bir жағынан туысқаның, осы туысқаным жақсы дейсің. Адам біреуді жақсы көрген кезде қолынан келсе, оған бір нәрсе бергісі келіп тұрады. Яғни бұл адамның табиғатында бар нәрсе. Ал енді бір туысқаның бар, хабарыңды алмайды, сұрасаң бермейді. Сен оны жақсы көрмейсің. Жақсы көрмеген кезде беріп жатсаң, жақсы көргендігіңден емес, бұл Алла разылығы үшін беріп жатқаның. Неге? Өйткені сен білесің, ол туысқаның, берсең Алла разы болады, Алла сол нәрсеге бұйырды. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам афдалус садақа, садақаның ең жақсысы сондай сенімен қарым-қатынасын үзіп қойған туысқанға берілген садақа деді. Ол жерде сенің ниетің таза Алла разылығы үшін болады. وروي أن عمر رضي الله عنه كتب إلى عماله. Және имам Ғазали айтады, Умар радиаллаху анхудан өзінің қол астындағы мемлекетке қарайтын қалалардағы уәлилер дейді, қазіргі тілмен айтқанда яғни әкімдер, сол қаланың әкімдеріне жазғандығы риуаят етіледі дейді. Мурул ақариба айятазауару ва ла ятажауару. Туысқандарға бір-бірін
зиярат етіп тұруды, бірақ көрші болмауды бұйырыңдар деп айтқан дейді. Ұзақтан араласқан дұрыс деген секілді, бағанағы мерекеде келіп тұрады, басқа уақытта келіп тұрады. Сол негізі солай етуге бұйырыңдар деген сөз бар дейді. Мысалы, екі келін, екеуі екі бөлек тұрады, келіп тұрады, бағанағы үйде Құран оқытқан кезде, тағы басқа бір жиында басқа да келеді, көмектеседі, жақсы, сөйтіп өзінің үйіне кетеді. Ал екеуі бір үйде тұрған кезде ырың-жырың әңгіме шыға бастайды, анау ананы істеді, мен бүгін істедім, мынау мүлдем істемейді деген секілді осындай әңгімелер кете бастайды. Сол үшін де яғни бір-бірін зиярат қылып тұрсын, бірақ қатты жақын тұрмасын деген осындай сөзді айтқан дейді. Бұл да бір жағынан дұрыс шығар. Себебі кейбір адамдар болады, олармен алыстан араласқан жақсы. Енді кейбір адамдар болады, олармен тығыз байланыссаңыз, иншалла, онымен байланысыңыз, қарым-қатынасыңыз бұзылмайды. Сол үшін де бұл да яғни адамына байланысты дүние. Негізі өмірде тәжірибеде көрдік. Мысалы, бағана бір ауланың ішіне бір жер алып, ауланың ішіне үй салғандар болды. Бірақ арасында осындай бір кейде әңгімелер жүреді. Себебі кейде әсіресе әйелдерде тақуалық болмаса, әңгімеге жақын болады, өсек деген секілді. Бағанағы көбір молда күнде оқиды, әсіресе түнде оқиды деп, бағанағы жатқан кезде құлағына сыбырлайды күйеуінің. Бір күн көңіл бөлмейді, екі күн көңіл бөлмейді, одан кейін жайлап молда бағанағы сен аузыңды жап, менің ағайын туысқаным деп аузын жауып қоймайды, оған сөйлеуге рұқсат береді. Сонымен ол сөйлей береді. Бағанағы не дейді, құлақтан кіріп бойдалар деген секілді, ол да сөзді құлақтан кіреді, сонымен бір күні қарым-қатынасы өзгере бастайды. Сөйтіп, соңында мұның арқасы бағанағы ұрыс-керіске, туысқандық қарым-қатынастың бұзылуына алып келеді. Сол үшін де негізі жалпы ондай жағдайға да мұқтаж болып жатқан кезде әйелге артық әңгіме айтуға рұқсат бермеу керек. Артық әңгіме айтуға рұқсат бермеу керек. Бір жігіттердің айтқаны бар еді, мен әйеліме енді әңгіме көп айтпайсыз, жақсылап отырып сөйлесе алмаймыз деген кезде әйеліме қойған шартым бар деді. Жақсы, сен өсек айтпа, ғайбат айтпа, және менің жұмысымды талқылама, осыдан басқа әңгіменің бәрін айта берейік деп сөйтіп айтқан едім, одан басқа әңгімесі жоқ, сонымен оның да әңгімесі таусылып қалды деді. Яғни көбінесе сол бағанағы анау үйтіп жатыр екен, мынау бүйтіп жатыр екен, неге мынандай деген секілді осындай нәрсе жүреді. Бір туысқан ағамыздың айтқаны бар еді. Бірінші әйел келін болып түскен кезде бір туысқанын жамандаған, сол кезде айтқан сөз бар. Егер сен менің көшемнің итін жамандайтын болсаң, ауылымның итін жамандайтын болсаң, бұдан былай енді аузыңды ұрып бұзам деген осындай сөзді айтқан. Енді ауызды ұрып бұзу енді құқықтық анау мынау деген секілді мәселе бар шығар. Енді былайша айтқанда енді қорқыту тұрғысынан айтылған дүние, содан кейін артық әңгімесі тоқтады деді. Яғни жалпы сол үшін де бағанағы қатынды бастан деген сөз бар ғой. Ағайын туысқанның арасында өсек айтуға, ғайбат айтуға рұқсат бермеу керек. Бұл да иншалла қарым-қатынасты, туысқандық байланысты бұзбауға өзінің септігін тигізеді. Келесі имам Ғазали рахмауллах қарастырған мәселе бұл хукукул валидайни вал валад, ата-ананың және баланың ақысы дейді. Жалпы ата-ананың ақысы Құранда көптеген жерде айтылған. Алла субханала тағала Аллаға құлшылық етіңдер, серік қоспаңдар және ата-аналарыңмен жақсы қарым-қатынаста болыңдар деп бірнеше аяттарда айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға да сұрақ қойылған кезде пайғамбарымыз кімге жақсылық жасайын деген кезде анаңа, сосын әкеңе деді. Осы мағынада хадистер өте көп. Және сондай-ақ ата-анаңыз арқылы сізбен байланысатын адамдар бар. Олармен қарым-қатынасты үзбеу, әкеңіздің көзін көрген, анаңыздың көзін көрген, солармен жақсы қарым-қатынаста болған адамдармен қарым-қатынасты үзбеу. Енді күнде олармен сізде айтатын мәселе, әңгіме жоқ шығар, енді ата-анаңыз араласқандай, бірақ бағанағы мерекеде құттықтап, арасында барып жағдайын біліп,
айтта барып сыйлығын беріп деген секілді осылай қарым-қатынасты олармен ұстап тұру керек. Малик ибн Рабиа айтады радиаллаху анху: "Байнама нахну инда Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям." Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламмен бірге отырған кезімізде "Из жааху ражулун мин бани Салама." Бани Саламадан бір кісі келіп мынандай сұрақ қойды. "Фақала я Расулаллах, хал бақия алайя мин бирри абавайя шайун абаррухума бa'да вафатихима?" Ата-анам қайтыс болып кетті. Солар дүниеден өткеннен кейін де оларға жасайтын бір жақсылығым бар ма деді. Енді жалпы жасайтын жақсылықтар біраз бар. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде яғни оның барлығын жинап айтып жатқан жоқ. Өйткені мысалы білесіздер, «Валадун салихун яд'ула». Басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үш нәрсе адамның артынан барып тұрады деді. Соның бірі туысқанның өзінің ізгі перзентінің жасаған дұғасы. Бір әйел келіп анамның атынан қажылық жасайын ба деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаса деді. Оның атынан садақа берсеңіз де оның да сауабы барады. Яғни сіз оларға солай да жақсылық жасай аласыз. Одан басқа тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Иә" деді. "Ас-салату алейхима", ол екеуіне дұға жасау деді. "Уал истигфару лахума", олар үшін Алладан жарылқау тілеу. "Ва инфазу ахдихима", олардың өсиеттерін, олардың серттерін орындау. "Ва икраму садиқихима", ол екеуінің досын құрметтеу. "Ва силатур рахим аллати ла тусалу илля бихима", және солар арқылы ғана жалғасатын туысқандармен қарым-қатынасты жалғау деді. Хадисті имам Абу Дауд, имам Ибн Хиббан, имам Хакимдер жеткізген. Яғни бағанағы әкеңіздің досы бар болса, анаңыздың досы бар болатын болса, құрбысы, олармен араласу арқылы сіз өзіңіздің ата-анаңызға жақсылық жасайсыз. Кейде адамдарда солай қарым-қатынас үзіліп қалып жатады. Яғни әкесімен араласқан, әкесі дүниеден өткеннен кейін әлгі адам ұмытылып кетіп жатады. Жоқ, бағанағы үйіңізге қонаққа шақырып тұрыңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисінде айтады: "Инна мин абаррил бирри ай ясила ар-раджулу ахла видди абихи бa'да ай ювалли ал-аб." Хадисті имам Муслим рахимахуллах Ибн Умар радиаллаху анхумадан жеткізген. Жақсы амалдың, немесе ең жақсы амал дейді, ең жақсы амалдардың бірі ай ясила ар-раджулу ахла видди абихи. Әкесі қайтыс болғаннан кейін сол әкесінің туысқандарымен араласу дейді. Бұл бізге жалпы Алла тағаланың мол сауабын алуға мүмкіндік беретін істерден болып табылады. Және одан кейінгі мәселе бұл имам Ғазали рахмахулла айтады, көптеген ғұламалар айтқан дейді: "Фахади ал-ахбару далла аля тааккуди хаққил валидейн ва кайфиятил қиям би хаққихима." Осы жерде жалпы ата-ананың міндеті, ақысы қандай сенің мойныңдағы, осының барлығы белгілі болады дейді. Және одан кейін мына нәрсені айтады. Енді туысқандық қарым-қатынас бар, және соның ішінде ата-ананың алдындағы ақыңыз, міндетіңіз, бұның жауапкершілігі, жалпы салмағы өте көп. Жалпы туысқандық қарым-қатынасқа кіреді, бірақ соның ішінде ата-анаңыздың ақысы көбірек. Имам Ғазали рахмахулла айтады: "Фа инна хадихи ар-рабитата акаду мин ал-ухува бал язидуха хуна амран." Яғни жалпы туысқандық, бауырлық қарым-қатынас бар. Екі нәрсемен ата-анаға деген, ата-ананы құрметтеу одан да көбірек болады дейді, жауапкершілігі жалпы. Бірінші мәселе: "Анна аксар ал-улама аля анна та'ат ал-абавайни ваджибатун фи шубухат ва иллам таджиб фил харамил махд." Енді таза харам нәрседе ата-анаға бағыну міндетті болмаса да, міндетті емес, бірақ шубхалы болған нәрседе, күмәнді болған нәрседе міндетті дейді. Күмәнді болған нәрседе міндетті. Харам нәрседе міндетті емес, бірақ күмәнді болған нәрседе міндетті дейді. Яғни, мысалы кейде бір нәрседе ғұламалардың арасында екі-үш түрлі көзқарас бар. Біреу болады дейді, біреу болмайды дейді. Осындай мәселе болып жатса, мысалы ата-анаңыз сізден соны талап етіп жатса, онда мысалы оны шубхал деп қарастыратын болсақ, шубхал нәрседе бағыну міндетті дейді. Неге? Өйткені
لأن ترك الشبهة ورع ورضا الوالدين حتم. Өйткені шубханы тастау тақуалық болатын болса, ата-ананы разы ету парыз дейді. Яғни парыз жалпы тақуалықтан, сүннеттен жоғары тұрады. Және сондай-ақ айтады: وكذلك ليس لك أن تسافر في مباح أو نافلة إلا بإذنهما. Мубах болған, нәпіл болған сапарларға ол екеуінің рұқсатымен ғана шығу керек дейді. Ол екеуінің рұқсатымен ғана шығу керек. Мысалы, والمبادرة إلى الحج الذي هو فرض الإسلام نفل لأنه على التأخير. Мысалы дейді, парыз қажылықтың өзі дейді. Парыз қажылыққа бару ол нәфіл дейді. Қай жағынан нәфіл? Парыз қажылық негізі міндетті. Бірақ міндетті болғанда алал фаур ма немесе алал тарахи ма деген ғұламалардың арасында ихтилаф бар. Яғни мысалы, бүгін осы жылы сіздің қалтаңызда бағанағы мұқтаждықтарыңыздан бөлек $5000 пайда болды. Енді қажылыққа бару міндетті ме? Шамасы жеткен адамға қажылыққа бару міндетті. Бірақ енді сол $5000 түскен екен, осы жылы бару міндетті ме? Осы жылы бармасаңыз сіз күнәһар боласыз ба, болмайсыз ба? Кейбір ғұламалар айтады, ол алал фаур дейді, яғни бірде міндетті болады, сол жылы бару керек дейді. Екінші бір ғұламалар айтады, жоқ дейді, ол тура сол жылы бару міндетті емес дейді. Мысалы, сіз оны алып басқа жаққа жұмсайтын болсаңыз, күнәһар болмайсыз дейді. Имам Ғазали рахмаулла айтады, енді парыз қажылығы бар. Бірінші қажылық бұл парыз қажылығы. Сіздің бірінші баратын қажылығыңыз. Неге? Өйткені 5 парыздың бірі қажылық. Одан кейінгі қажылықтарыңыз нәфіл қажылық болып есептеледі. Парыз қажылығы мойныңыздан түсті. Сол парыз қажылығына барудың өзі нәфіл дейді. Лианнаху алат таъхир. Өйткені ода жалпы кешіктіруге болады дейді. Келесі жылға қалдыруға болады, одан кейінгі жылға қалдыруға болады дейді. Ондай кезде мысалы ата-анаңыз мынаны алып бүйтейік немесе мынағы біреуге көмектесейік деп тұрса, онда соны істеу керек дейді былайша айтқанда. Вал хуружу ли талабил илми нафл. Және білім жолына шығу нәпіл дейді. Нәпіл яғни парыз амал емес дейді. Илля тек қана егер дейді. Илля иза кунта татлубу илмал фард минас салати вас сауми лам якун фи баладика ман юаллимук. Тек қана саған фард айн болған, яғни үйренбесең күнәһар болатын білімге шығу керек болса, сенің еліңде оны үйрететін адам жоқ. Сол кезде ата-анаңның рұқсатынсыз шыға аласың дейді. Оған мысал келтіреді. وذلك كمن يسلم ابتداء في بلد ليس فيها من يعلمه شرع الإسلام فعليه الهجرة ولا يتقيد بحق الوالدين. Мысалы, ешқандай мұсылман жоқ елде бір адам исламды қабылдады. Оған дінді үйрететін ешқандай адам жоқ. Оған шахадатты үйрететін, парыз намазды үйрететін, оразасын үйрететін, яғни істемесе күнәһар болатын міндеттерді үйрететін адам жоқ. Ондай кезде білім іздеп, білім талап етіп шығу керек дейді. Ата-ананың ақысы деп бұл жерде шектеліп қала алмайсың деді. Ал бірақ ондай білім болмаса, онда ата-ананың рұқсатымен шығу керек деді. Яғни бұл нәрсе жастардың арасында көп кездеседі. Мысалы, мен сыртқа барып білім алғым келеді, бірақ ата-анам келіспейді деді. Енді сенің алайын деп жатқан білімің қандай білім? Елде ол білім бар ма, жоқ па? Елде ол білім бар. Сен үйренейін деп жатқаның фарды айын ба, яғни соны үйренбесең күнәһар болатын білімдер ма? Олай емес. Ондай білім елде бар. Яғни елде намазыңды үйрене аласың, оразаңды үйрене аласың, негізгі парыздарыңды үйрене аласың. Енді ата-анаң қосымша білім алуға рұқсат бермей жатыр ма шығуға, онда елде қалуың керек. Ол екеуінің рұқсаты мұндай жерде қажет болады. Имам Ғазали рахмаулла соны айтып жатыр. Вал хуружу ли талабил илми нафл илля иза кунта татлубу илмал фард. Яғни фард айн болған саған. Фард кифая емес. Фард айн болған білімді үйренуге шығу керек болса, еліңде үйрететін ешқандай адам жоқ, ол кезде шығасың. Ондай жағдай болмаса, онда еліңде ата-анаңның жанында қаласың. Абу Саид аль-Худри радиаллаху анху айтады: هاجر رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من اليمن وأراد الجهاد.
Яманнан бір кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға хижрат жасап келіп, джихадқа шықпақшы болды деді. Фақала алейхиссалам, сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, хәл бил ямани абауак, Ямен елінде ата-анаң бар ма деді. Қала наам, иә деді. Хәл азина лак, саған рұқсат берді ме деді. Қала ла, жоқ деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: фарджи иля абауайка фастазинхума фаин. Бірінші ата-анаңа бар да, олардан рұқсат сұра деді. Фаин фаала фажахид. Егер рұқсат беретін болса, онда джихадқа шық деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бірге шайқасқа шығуға рұқсат берсе, шық деді. Ва илля фабиррахума. Олай болмаса, онда екеуіне жақсылық жаса деді. Фа инна залика хайру ма талқа Аллаха бихи бa'да таухид. Таухидтан кейінгі Алла тағаланы алдына алып баратын, Алламен қауышқан кезде ұсынатын ең жақсы амалың сол деп айтты. Хадисті имам Ахмад, имам Ибн Хиббандар риуаят еткен. Және тағы басқа бір кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге шайқасқа шығуға рұқсат сұрап келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алака валида, анаң бар ма деді. Қала наам, иә деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты: фалзамха, онда анаңмен бірге бол, фа иннал джанната инда риджлайха. Жаннат соның екі аяғында деді. Ана бізде жаннат жұмақ ананың аяғының астында деп айтып жатады ғой. Негізі нақты бұл риуаятқа қатысты ғұламалардың арасында осы мәтінге қатысты біраз ихтилаф бар, бірақ басқа риуаяттарда фа иннал джанната инда риджлайха, яғни жаннат соның екі аяғында деген сөздер келген. Хадисті имам Насаи, имам Ибн Маджа, имам Хакимдер Муауия ибн Джахимадан риуаят еткен. Муауия ибн Джахим айтады: Джахима пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келді деді. Яғни жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп, осы сахаба келіп сұрақ қойған. Және тағы басқа бір кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келеді. Ятлубул байата алал хижра. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп, сол байат беруге келген кезде: ма жи'тука хатта абкайту валидай. Мен ата-анамды жылатып саған келіп тұрмын деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ирджи илайхима фаадхикхума кама абкайтахума. Оларға барда, ол екеуіне қайтып барда, қалай жылатқан болсаң, солай күлдір деді. Хадисті имам Абу Дауд, имам Насаи, имам Ибн Маджа, имам Хакимдер Абдулла ибн Амр радиаллаху анхумадан риуаят еткен. Ал енді баланың ақысына қатысты жалпы Құранда Алла субханаху тағала: айюхаллазина аману қу анфусакум ахликум нара. Иман келтіргендер, өздеріңді, отбасыларыңды тозақ отынан сақтаңдар деді. Сіз Алла тағаланың алдында бала шағаңыз үшін жауап бересіз, олар үшін сұраласыз. Оның тәрбиесі үшін, оған Раббысын таныту, мұның барлығы сіздің міндетіңіз болып табылады. Яғни жалпы сіз оның тәрбиесі үшін Алла тағаланың алдында сұраласыз. Имам Ғазали рахмаулла айтады: жалпы бала шағаны баққан кезде, бала шаға қараған кезде, тәрбиелеген кезде юстахабур рифқу бил валад, олармен сондай жұмсақ жақсы мәміледе болу керек дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бірде Әл-Ақра ибн Хабис деген кісі келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның немерелерін сүйіп жатқанын көрген кезде: менің 10 балам бар, біреуінде сүйген емеспін деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: мен ла ярхам ла юрхам. Кім мейірімділік жасамаса, мейірімділікке бөлінбейді деді. Бөленбейді. Яғни сіз Алланың мейіріміне бөленгіңіз келсе, онда өзіңізде басқаларға мейірім танытуыңыз керек. Хадис имам Бухари рахимахуллах Абу Хурайра радиаллаху анхуден жеткізген. Және сондай-ақ оған жақсы ат таңдау, оған жақсы ана таңдау, тәрбиесін дұрыстап беру, және одан кейін үйлендіру, мұның барлығы ата-ананың ақысы болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан риуаят етіледі: min haqqil walidi alal walad ay yuhsina adabah wa yuhsina ismah. Жалпы
яғни баланың алдындағы әкенің міндеті дейді жақсылап дұрыстап әдебін беру, яғни тәрбиесін беру және дұрыс атын таңдау деді. Хадисті имам Байхақи рахмахуллах Шуабул иман кітабында риуаят еткен. Хадис даиф, бірақ жалпы бұл міндеттеріңізден екендігі исламның жалпы қағидаларынан, ережелерінен белгілі нәрсе болып табылады. Және тағы да басқа да міндеттеріңіз бар. Бұл жерде имам Ғазали рахмахуллах бұны қысқаша қарастырыпты. Ал енді одан кейін күңнің және құлдың ақысына қатысты дініміз оғанда қатты көңіл бөлген, аса қатты назар аударған және қарап отыратын болсақ, Құранда көптеген аяттарда Алла тағала сіз бір қателік жасап қойған кезде оны каффараты ретінде фатахриру рақаба, құл азат ету деп келеді. Құл азат ету. Яғни дін келуден алдын, ислам келуден алдын адам кез келген жолмен құл болып кете беретін, күң болып кете беретін. Мысалы, сіз біреудің алдында қарыз болып қаласыз, белгілі бір уақытқа дейін қарызыңызды өтей алмасаңыз, оның құлына айналып кетесіз. Сізді ұрлап алып кетеді, сіз құл болып кете бересіз. Тағы да басқа да сондай жолдары өте көп еді. Ал ислам келген кезде оның жолының барлығын тарылтып тастады. Сөйтті де керісінше құлды азат етуге себептерді көбейтті. Мынаны істеп қойсаң, оның каффараты құл азат ету. Ананы істеп қойсаң, каффараты құл азат ету. Қарап отыратын болсақ, көптеген аяттарда Алла тағала құл азат етуді шариғаттың үкімдеріне кіргізіп қойды. Шариғаттың үкіміне кіргізді. Тіпті, мысалы, адам қателесіп, адам өлтіріп қойған кезде де Құранда Алла субханала тағала диясын беру, яғни ақысын өтеу, өлген адамның диясын өтеу және фатахриру рақабати муъмина, мұсылман құл азат ету деді. Неге? Өйткені, мысалы, сіз біреудің өліміне себеп болдыңыз ба, енді біреудің өміріне себеп болуыңыз керек. Енді бұл жерде біреу қалайша деген кезде ғұламаларымыз айтады, біреуді азат ету оған өмір сыйлау секілді дейді. Неге? Өйткені құлдың өмірі ол өзінің жеке өмірі емес. Қожайынның қол астында, оның дүниесі қожайынның дүниесі. Ал Алла субханала тағала сол жағдайда да құл азат ет деді. Құранда Алла тағала фәкку рақаба, яғни Алла тағалаға жеткізетін жолдарды айтқан кезде де фәкку рақаба, құл азат ету деді соның бірі. Және сондай-ақ енді тегіннен тегін құл азат еткісі келмейді адамдардың барлығы. Мысалы, құлды ақшаға алды, оны жұмсайды, енді босатқысы келмейді. Ондай кезде не істейді? Алла субханала тағала тағы бізге мукатаба жолын көрсетті. Мукатаба деген Құранда Алла тағала айтады: "Факатибухум ин алимтум фихим хайра". Мукатаба жасаңдар деді. Мукатаба деген құл сізге келеді, айтады: "Мен өзімді азат еткім келеді" деді. Жақсы, сенің құның мынанша деп қожайына ақша белгілейді, сөйтіп оған жұмыс істеуге рұқсат береді. Сөйтіп ол барады да жұмыс істеп, былайша айтқанда рассрочкаға, яғни ай-май келіп, ақша өткізіп, өзін азат етеді. Яғни өзін сатып алу. Дініміз оған да рұқсат берді және солай істеңдер деді. Сол үшін де жалпы біздің дініміз құлдыққа шақыратын дін емес. Керісінше құлдықтан адамдарды азат ететін дін. Азат ететін дін болып табылады. Құлдық ислам ойлап шығарған жүйе емес. Ислам келген кезде құлдық болды. Ол римдіктерде болды, басқасында да барлық жерде бар еді. Бірақ дініміз соның әлгіндей жолдарының барлығын тарылтып тастады. Тек қана бағанағы соғыста қолға түскен тұтқындардың сол жолды ғана қалдырды. Одан басқа әлгіндей ұрлап алып келу секілді түрлі жолдардың барлығын, қарыз болып қалған адамды құл ету деген секілді түрлі жолдардың барлығын жойды. Оған дініміз қарсы шықты. Ал енді сол қолыңдағы құл мен күңнің өзіне тағы да жақсы мәміле жаса деді. Жақсы мәміле жаса деді. Мысалы, кейде киноларда көрсетіп жатады, қаншалықты басқа мәдениеттерде, басқа жерлерде құлмен қаншалықты жаман қарым-қатынаста болғаны, құлды бір мал секілді көргендігі. Ал бізде дінімізде қарап отыратын болсақ, бір
қайсы бір халифа аты есімнен шығып тұр. Сол халифа бір күні бір ғалымнан сұрайды: қандай үлкен ғалымдар бар дейді. Сонда пәленше дейді. Араб па дейді. Жоқ, араб емес дейді. Пәленше дейді. Араб па дейді. Жоқ, араб емес. Енді ол өзі кішкене өзі араб болғаннан кейін арабқа деген бір несі бар адам болған, кішкене жақын. Сөйтіп бір 10 шақты ғалымды айтады. 10 шақты ғалым ешқайсысы араб болмай шығады. Тағы қандай ғалым бар деген кезде енді одан деңгейі кішкене төменде басқа бір ғалымдарды айтады. Араб па деген кезде, иә, араб деген кезде кішкене күлімсіреді дейді, бағанағы бізден де бар екен ғой деген секілді. Қарап отыратын болсақ, сол ғалымдардың көпшілігі өзінің қожайын жанында жүріп ғалым болған. Қожайынның жанында жүріп, сонымен бірге жүріп, соның білімін үйреніп ғалым болған. Оны ұрып, соғып, мал секілді қарамаған, керісінше соларды ғалым қылып шығарған. Кейін Алла жолында азат еткен. Сонымен олар бүкіл ислам әлеміне ұстаз болған, қарап отыратын болсақ. Сол үшін де дініміздің жалпы бұл мәселедегі қарым-қатынасы ерекше. Имам Ғазали рахмахуллах мына жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан бір хадис риуаят етеді. Енді бұл хадисте имам Ирақи айтады: "Уахуа муфаррақ фи аддати ахадис", яғни бірнеше хадистерде келген дейді. Сөйтіп ол қай хадисте келгендігін қарастырған, бірақ имам Ғазали рахмахуллах соның барлығын жинап пайғамбар саллаллаху алейхи мына нәрсені айтқан деп келтіреді. "Иттақуллаха фима малакат айманукум", қолдарыңдағы өздерің ие болып отырған нәрселерге қатысты тақуалық етіңдер деді. Яғни күңдеріңе, құлдарыңа қатысты. "Атуаймухум мимма таъкулун", өздерің жеген нәрседен оларды тамақтандырыңдар. "Ваксухум мимма талбасун", және өздерің киген нәрседен киіндіріңдер. "Вала тукаллифухум минал амали ма ла ютиқун", және шамасы келмейтін істі оларға жүктемеңдер. "Фама ахбабтум фаамсику ва ма карихтум фаби'у", жақсы көргендеріңді ұстап қалыңдар, жаман көргендеріңді сатып жіберіңдер деді. Сатып жіберіңдер. Яғни біреу жек көріп қалдың. Жек көріп қалсаң ісін ұнатпайсың да, одан кейін оны азаптай бастайсың, жазалай бастайсың. Сол үшін ұнатпай қалдың ба, онда одан құтыл дейді. "Вала ту'аззибу халқаллах", Алланың жаратылысын азаптамаңдар. "Фа инналлаха маллакакум ияхум ва лау ша'a ламаллакахум иякум", Алла сендерді солардың үстінен ие етті. Яғни сендердің иеліктеріне берді. Егер қаласа сендерге оларды иелік еттірер еді. Алланың қолындағы нәрсе ғой. Мысалы, бір күн сіз біреуге мұқтаж болдыңыз ба, ертең ол сізге келіп мұқтаж болуы мүмкін. Сол үшін де, яғни бұл жерде Алла тағала оны сізге құл етіп қойды. Қаласа сізді оған құл етіп қояр еді. Сол үшін де олармен жақсы қарым-қатынаста болыңдар деді. Енді бұл хадис бірнеше хадистен жиналған. Имам Бухари, Муслимде келетін хадис. Және пайғамбар саллаллаху соңғы айтқан сөздерінің бірі пайғамбарымыздың: "Ас-сала, намаз, ва ма малакат айманукум", және күңдерің мен құлдарың деді. Яғни соңғы айтқан сөздерінің бірі: намаздарыңа мұқият болыңдар, және қолдарыңдағы күңдеріңе, құлдарыңа мұқият болыңдар деді. Бұл хадистер жалпы Абу Даудта, Термизиде, Бухариде бірнеше жерде келетін хадистер. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір кісі келіп: "Я Расулаллах, кам на'фу анил хадим", қызметшімізді қанша рет кешіруіміз керек деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "У'фу анху фи кулли яум 70 марра", 70 рет, бір күнде 70 рет кешір деп айтқан еді. Хадисте имам Абу Дауд, имам Термизилер риуаят еткен. Умар радиаллаху анху арнайы шығып бақылап жүретін болған. Осы адамдар не істеп жатыр, құлдарымен қандай қарым-қатынас жасап жатыр деп. Егер қарым-қатынаста бағанағы шамасы келмейтін нәрсені жүктеп жатса, онда оған араласып өзі ісін жеңілдететін болған. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риуаят етіледі. Бір күні бір кісі көлікке мініп алып, артынан қызметшісі еріп бара жатқан кезде: "Я Абдаллах, ва Алланың құлы, ихмилху халфак", қызметшіңді артыңа отырғызып ал, яғни бірге сенімен бірге мінсін көлігіне. "Фа иннама хуа ахука рухуху мислу рухик", ол сенің бауырың, оның рухы сенің рухың секілді деді. Яғни ода бар жан, сенде бар жан, ода да бар, ол да адам. "Фахамала",
кейін артына мінгестіріп алды деді. Сумма қал, кейін артынша айтты деді. Ла язалул абду яздаду миналлахи бу'дан ма мушия халфа. Сенің артыңнан адамдар еріп жүрген сайын сен Алладан ұзақтай бересің деді. Яғни кейбіреулер болады, мысалы бағанағы бастық артынан адамдардың еріп жүргенін қалайды. Мен жанында жүріңдер, артында жүріңдер деген секілді. Адам сол нәрсені қалаған сайын Алладан ұзақтай береді деді. Және Әбу Дарда радиаллаху анхудан риуаят етіледі. Ол кісіге бір күні көңіл келіп айтады. Инни самамтука мунзу сана, фама амила фика шай'a. Бір жыл алдын мен сені улаған едім, бірақ у саған әсер еткен жоқ деді. Сені улаған едім, у саған әсер еткен жоқ деді. Сонда лима фаалта залик. Не үшін істедің деген кезде араттур рахата минк. Сенен құтылғым келді деді. Сонда Әбу Дарда радиаллаху анху фа анти хурратун ли вajhillah, бар Алла жолында сен азатсың деп, оны азат етіп жіберді деді. Имам Зухури айтады: "Мата култа лил мамлуки ахзакаллах фа хуа хур." Қашан сен өзіңнің құлыңа, күңіңе Алла сені қорласын деп айтсаң, онда ол Алла жолында азат етілді деді. Яғни сол айттың ба, болды, онда ол азат етіледі деді. Ахнаф ибн Қайс деген сондай бір өте кішіпейіл, өте жұмсақ адам болған. Ол кісінің кішіпейілділігімен, сабырлығымен арабтар мысал келтіреді. Сол кісіден сұралған: "Мимман таалламтал хилм?" Осы жұмсақтықты, кішіпейілділікті кімнен үйрендің деген кезде, мен Қайс ибн Асимнан дейді. Яғни өзінің әкесін айтып жатыр. Қил фама балага мин хилми. Яғни оның жұмсақтығы қаншалық деңгейде еді деген кезде, байнама хуа жалисун фи дарихи идатату хадима. Бір күні үйінде отырған кезде қызметшісі ішінде ыстық тамақ бар, қазанды алып келе жатады. Сөйтіп аяғы шалынып кетеді да, қазан төгіліп, кішкентай баласы алдында баласы отырған болады, сол баласына төгіледі, баласы сол жерде жан тапсырады, яғни баласы өліп кетеді. Ананы көрген кезде күн кәдімгідей өзін жоғалтып, бір неге түсіп қалады. Енді қалтырап, дірілдеп. Сонда әлгі кісі қарап тұрып айтады: "Лайса яскуну рау'a хадихил жария иллал айтқ." Мынаны тек қана енді азат ету ғана тыныштандырады мынаның жүрегін деді де қарап, сонда анти хурра ла бәса алейки деді. Қарап тұрып, сен азатсың, жарайды, Алланың қалауы деп, сол жерде босатып жіберді деді. Қараңыз, енді қаншалықты тіпті өзін баласын өлтіріп қойып отыр, бірақ сол жерде соны азат еткен. Соны көргеннен кейін баласы сондай жұмсақтықты әкесінен үйренген. Ауни ибн Абдиллах деген ғалым болған. Ол кісінің құлы қателесіп қойса, айтқан істемей қойса, қожайынның, яғни Аунның Аун айтады екен: "Ма ашбахака би маулак." Сен қожайыныңа қатты ұқсайсың дейді екен. Яғни өзің айтқан істемей қойса, қожайыныңа қатты ұқсайсың. "Маулака яси маулаху анта таси маулак." Қожайынына қарсы келеді, сен өзің қожайыныңа қарсы келесің деп айтты дейді. Яғни мен де Құдайдың құлымын, мен Құдайға қарсы келіп қоямын, Құдайдың айтқанын істемей қоямын. Енді Алла тағала маған да солай беріп жатыр ғой деп, сен де өзіңнің қожайыныңа ұқсайсың деп айтады екен. Бір күні қатты ашуландырған кезде қарап тұрып айтты дейді: "Иннама туриду ан адрибак." Сен менің қазір ұрғанымды қалап тұрсың ғой. "Идхаб фа анта хур." Бар Алла жолында азатсың деп айтты дейді. Бірде Маймун ибн Махран деген ғалымның күңі асығысып кешкі тамақты алып келе жатқан кезде аяғы шалынып кетеді, Маймун ибн Махранның үстіне төгіледі. Тамақ ыстық күйіп қалады. Сонда я жария ахрақтини, күң мені күйдірдің ғой дейді. Сонда әлі күң айтады: "Я муаллим ал-хайр ва муаддибан нас", адамдарға жақсылықты үйретуші, адамдарды тәрбиелеуші, ирджи иля ма қала Аллаху та'ала, Алланың аятына, Алланың сөзіне қайтшы дейді. Сонда Алла тағала не дейді деген кезде, "Вал казимин ал-гайз", ашуын жұтқандар, ашуын жұта білгендер деп айтты дейді. Сонда казамту гайзи, ашуымды жұттым деп айтты дейді. Кейін артынша "Вал афина анин нас", адамдарды кешірушілер деп айтты дейді. Яғни Алла өзін жақсы көретіндерін айтып жатыр. Сонда "Қад афауту анки", сені кешірдім деп айтты. "Қалат зид",
тағы да артығымен бер, Алла тағала артынша «Аллаху юхиббул мухсинин», Алла жақсылық істеушілерді жақсы көреді деп айтқан деген кезде «Анти хурра ли ваджихилла», сен Алла жолында азатсың деп азат етіп жіберген, құлын босатып жіберген. Имам Мухаммад ибн ал-Мункадир рахимахуллах, имам Маликтің ұстаздарынан үлкен ғалым, сол кісі айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сахабаларының бірі өзінің қолы ашуландырып қойып, кейін әсәлука билла, яғни Алла үшін сенен сұраймын деген кезде, яғни бірнеше рет айтады. Әлгі сахаба кешірмеген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға осы хабар жетті дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оны көрген кезде ұстап алды да айтты дейді: «Саалака биваджхиллах фалам та'фуху», сенен Алла үшін деп сұрады, сен кешірмедің бе деді. Неге кешірмейсің? Алла үшін деп сұрап тұр ғой сенен деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әлгі сахабаға осылай үлкен ескерту жасады. Алла үшін деп сенен қателесіп қалды, кешірім сұрап жатыр, кешірмейсің бе деді. Осылайша әлгі сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан осындай ескерту алғаннан кейін үйіне барды да сен Алла жолында азатсың деп босатып жіберді дейді. Яғни жалпы ислам дінін қарап отыратын болсақ, және ислам дінінің тәрбиесін алған осындай үлкен ғұламалардың күңдерімен, құлдарымен қарым-қатынасы осындай болған. Имам Ғазали рахмалла айтады: «Фахаққул мәмлук», яғни мәмлуктің ақысы дейді. Яғни мәмлук деген жалпы араб тілінде милік деген сөз, яғни жалпы мәләка дейді. Мәләка деген бір нәрсені иемдену, милік деген иемденілетін нәрсе, мәмлук деген яғни біреудің иелігіндегі нәрсе дегенді білдіреді. Алла тағала мәлик дейміз ғой, мәлик патша және иесі дегенді білдіреді. Біздің елімізден барып кейін сұлтан болған, мысалы мәмлуктер деп жатамыз. Сол мәмлук деген сөздің өзі әлгі яғни мәмлук құлдар дегенді білдіреді. Мәмлук деген сөз араб тіліндегі яғни ол біреудің иелігіндегі мүлік деген нәрсені білдіреді. Фахаққул мәмлук дейді, яғни қолыңыздағы сіздің иелігіңіздегі құлыңыздың, күңіңіздің ақысы айюшрикаху фи таамихи ва кисватихи, қожайынның ішкен нәрсесіне серіктесу керек, жеген нәрсесіне серіктесу керек. Вала юкаллифуху фауқа тақатихи, шамасынан тыс нәрсені жүктемеу керек дейді. Яғни бұл жалпы күң мен құлға айтылғанымен бұл жалпы қызметшіге де қатысты. Яғни ол сіздің күңіңіз емес, құлыңыз емес, бірақ мысалы қолыңызда жұмыс істейді. Сіздің қызметшіңіз бар. Мысалы кейде кейбіреулер сондай қызметшісін, мысалы қолындағы кейде інісі жүреді, енді қызметінде ауылдан келген, мысалы жұмыс жоқ деген секілді, әйтеуір соның жанында жүрсін, күнін көрсін деп, мысалы жағдайы жақсы ағасы болады. Сол кезде сонымен де осындай жақсы мәміледе болуы керек. Жақсы мәміледе болу керек. Мысалы кейбір адамдарды көресіз, шопыры сыртта отырады әрдайым. Шопыры сыртта отырады, ол түскі ас кезінде барып пирожки бір нәрсесін сатып алып жүреді. Екінші бір адамдарды көресіз, әрдайым мысалы обед ішетін болса, шопыры бірге отырмаса да басқа столда отырады да, ол да қалаған нәрсесін заказ береді. Сөйтіп екі шотты алады да бірге төлейтін адамдар бар. Мысалы қарасаңыз, бұл өзінің тамағына серіктестіріп жатыр. Екінші біреулер бар, мысалы олай істемейді. Тіпті бір жағдайды естідім. Әлгі қожайыны күнде бір 30-40 мыңды тамаққа жұмсайды, бильярдқа жұмсайды, анаған жұмсайды, мынаған жұмсайды. Қолында жұмыс істеп жүрген, көмекші болып жүрген, шопыр болып жүрген жігіттің үйінде баласы ауырып қалады. Сөйтіп ақша сұраған кезде дәріге 5000 теңге сұрайды, 5000 теңге берді дейді. Кейін айлық беретін кезде сол 5000 теңгені ұстап қалды дейді. Болмасам күніне кемінде 40-50 мың теңге оның әшейін жай ресторанға кіріп шығуы, мысалы бір жерге барып шомылып шығуы, бильярды басқасы кемінде бір 50 мың теңгені былайша айтқанда желге шашып жатыр. Ал бірақ айлық берген кезде әлгі 5000 теңгені ұстап қалды дейді. Мысалы сондай адамдар болады. Оларға да бұл жалпы осы айтылып жатқан аят хадистер қатысты. Ол тек қана сіздің күңіңіз, құлыңыз болу шарт емес. Қолыңызда қызметші, қолыңызда ініңіз, жаныңызда көмектесіп жүрген көмекшіңіз, шопырыңыз, оның барлығына қатысты. Мысалы, ол да тамақ жегісі келеді,
енді мысалы сіз оған айналдырған бір 80 мың теңгені бересіз да, одан кейін мысалы одан да аз, сөйтіп тағы обедін алып бермейсіз, ол үйіне мысалы сонда бір баратыны бір 40 мың теңге, ол да обед ішу керек. Сол үшін де осы нәрсенің барлығын ескеру керек болады. Және уәла янзуру илейхи биайнил кибр уәл издира. Және сондай-ақ тәкаппарлықпен менсінбей қарамауы керек дейді. Мұның барлығы сіздің міндетіңіз болып табылады. Алла тағала барша жалпы мұсылмандардың, ата-анамыздың, туысқандарымыздың, қолымыздағы қызметкерлеріміздің бәрінің ақысын беруді, адамдардың ақысын о дүниеге арқалап кетпеуді нәсіп етсін. Алла тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.